Ассалаумағалейкум. Алдарыңызда кезекті қорап ашу. Бүгін осындай үлкен бір қорап кепті. Не деп ойлайсыздар? Бұл және де люстраның бір қатары. Люстралар әбден төрт бұрышты домалақ люстралардан шаршаған ғой көз деген. Сол үшін дизайн ерекше люстралардан заказ бердік, арнайы тапсырыс беріп. Бұл люстра сондай ирелеңденіп келген. Ортасында домалақ несі бар. Ол ортасында домалақ жаңа шарының өзі оттенок береді ерекше. Бұл троста тұрады өзі сондай. Сол тростардың өзі де жаңағы тоқ өткізгіш несі бар. Одан кейін бір несі бұл жану, бұл люстраның жануы алдыңғыдай 3-4 түрлі положениемен жанады. Одан кейін бұның бір несі ешқандай пульт анау мынау қажет емес. Бұның бәрі өзі жаңағыдай үйіңіздегі батырмаға жалғанғаннан кейін, екі сым тоққа жалғанғаннан кейін кәдімгі үйіңіздегі батырманы бір бассаңыз бір түсті болады, екі бассаңыз екі түсті болады, солай өзгеріп отырады. Жалпы люстра өте жаңағыдай, былай айтқанда, қазіргі заманауи люстралардың қатарынан. Мінекей, көрдіңіздер ме, қандай жанады, керемет. Сонда егер де мынау біздің бүгінгі видео шолу ұнаса, өздеріңіздің шынайы пікірлеріңізді жазып, біздің арнаға тіркеліп, және де лайк басып кетіңіздер.